қаңтар оқиғасы кезінде көктөбе телемұнарасын басып алмақ болған азамат ұсталды ол стратегиялық нысан арқылы телеарналарға бақылау орнатып халықты көшеге шығуға үгіттемек болған жалпы қазір қаңтар оқиғасы бойынша 288 қылмыстық істің тергеу жұмыстары аяқталып сотқа жолданды олардың басым көпшілігі алматы қаласында осы істердің негізі бойынша 275 адам сотталған оның ішінде 22 адам бас бостандығынан айырылды қалғандары қоғамдық жұмыс айыппұл сынды жазаға тартылды ал қызылорда облысында аса ауыр қылмыс жасаған бір азаматқа террористік акт жасады деген айып тағылды ол камаз көлігін күшпен иемденіп алып жүк көлігін әскерилердің қоршауына бағыттап секіріп кеткен салдарынан 20 жастағы жас сарбас қайтыс болды жалпы ел бойынша қантар оқиғалар кезеңінде жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастыру және оған қатысу бойынша 721 адам күдікті деп танылды Оның ішінде 281 адам қамауды. Алматы қаласы 82, Шығыс Қазақстан 35, Жамбыл облысы 44, ал ішкі істер министрлігі тергеу департаменті басшысының сөзінше сотқа жолданған істер бойынша азаматтарға 100 миллион теңгенің шығыны қайтарылған жалпы 340 миллион теңге болатын ұрланған мүлік тәркіленді мәселен 6 қаңтар күні алматы қаласында 27 ұялы телефонды ұрлаған төрт азамат ұсталды сондай ақ қолды болған қару жарақты анықтау жұмыстары да жалғасып жатыр бүгінде мың жарымға жуық қару табылып қайтарылды